Бас прокурор Берік Асыловтың төрағалығымен өткен үйлестіру кеңесінің отырысында жол қозғалысы қауіпсіздігін қамтамасыз ету мәселелері талқыланды. Соңғы 5 жылда елімізде 75 мың жол көлік оқиғасы тіркелген. Онда 100 мыңға жуық адам зардап шеккен. Күн сайын автокөлік апаттарында бірнеше адам жарақат алып қаза табады. Апаттардың 4-тен бірі жылдамдықты асыра пайдалану салдарынан болады. Сондай-ақ жол көлік оқиғалары жол қозғалысы ережелерін бұзу, соның ішінде мас күйінде көлік құралын басқару, бақылаусыз мал жаю салдарынан орын алды. Жаяу жүргіншілердің кінәсінен осы жылдың өзінде 233 жол апаты тіркеліп, 40 адам қаза тапты. 155 адам түрлі жарақат алды. Талқылау қорытындысы бойынша өңірлердің әкімдеріне бейінді министрліктермен бірлесіп, қосымша жаяу жүргіншілер өтпелдерін салу мәселелерін пысықтау, қажетті жол белгілерін орнату және де жолдағы құқық бұзушылықтарды тіркейтін автоматты камералар желісін кеңейтуді қамтамасыз ету ұсынылды. Оқушылар үшін қауіпсіз орта құруға ерекше назар аударылатын болады.